Ассалаумағалейкум, құрметті қазақ елім. Міне, дамбаға шықтым, Сартас деген жер. Мына жағы деген жығылған борлы жер деген жер. Анаң үстінде Шақпақ ата деген әулие бар. Мына жерде Шауыз, мына жерде ар жағында Қаражанбас. Міне мынау біздің еліміз, мынау біздің Каспий теңізіміз. Қараңыз. Мен тұрған жерімізді қараң. Мынау Баржы дейтін. Былай көрсетіп жіберейін. Мына жердің тереңдігі где-то 5 метрдей бар шығар. 4-5 метр. Қараңыз. Ана аңшыларға ана үйрек ұшып баратыр, көрдіңіз бе ане? Әне үйрек, үйрек. Әне тағы да ұшып келатыр. Міне ұшып келатыр. Үйрек көп мына Каспийде. Әне тағы да отыр, әне. Еліміз, құрметті қазақ елі. Қараңыз, танысыңыз. Қазақ елі үлкен. Мамамыз Каспий. Каспий деген дұрыс емес қой, Хазар ғой. Хазар деген бұрынғы. Шын аты. Қараңыз, көрдіңіз бе? Ал, құрметті қазақ елім. Әне, әне, тағы да ол үйректер ұшып баратыр, әне. Бір косяк. Әне, әне, кетіп баратыр. Көп үйрек көп екен. Әне, ар жағында тағы да ұшып баратыр. Чирок, чирок ау деймін, міне, міне. Міне, тағы да келатыр үйректер. Міне келатыр. Тағы да үйрек келатыр. Аңшылар келіп атсаңыз болады. Әне үйрек кетіп баратыр. Жел қатты емес, сонда да әне, әне, ұшты. Міне, тағы да үйректер. Міне, толды. Құрметті қазақ елім, аман болыңыз қайда жүрсеңіз де. Мынау біздің Каспий теңізіміз, Хазар теңізіміз. Келіп демалсаңыз болады. Аң бар. Балық білмеймін, бар ма жоқ па? Келіп атсаңыз болады. Аман болыңыз қайда жүрсеңіз.